Оралда адамдардың шоғырлануы ұялы байланыс операторлар арқылы бақыланады. Осылайша мониторингтік топтар жасырын жиын өткізетіндермен күреспек. Өйткені инспекторлар кіре алмайтын, ішінде адамдардың бар жоғын тексере алмайтын жабық нысандар көп. Олардың қатарында компьютерлік клубтар, букмекерлік кеңселер мен лотерея ойнайтын орындар бар. Олар тәулік бойы жұмыс істейді. Енді мұндай жерлердегі жиындар ұялы телефоннан алынған мәлімет арқылы арнайы электрондық картада көрініп тұрады. Жалпы қалада жыл басынан бері мониторинг топтар шектеу шараларын бұзу бойынша 30-дан астам фактіні тіркелген. Точкілерді береді операторлар, именно адамдардың жиналған точкілерін. Біздер әр адамның артынан қарамаймыз. Олар біздерге абоненттерінің мәліметтерін бермейді. Олар біздерге именно көпшілік болдырған точкілерді береді. Біздер сол нүктелерді қатаң бақылауға аламыз. Жұмыс жеңілдетеді деп ойлаймыз енді. Мониторинг топ біздер қазір қараған объектілерде, мысалы үшін, ресторан тойханаларда, мейрамхана тойханаларда көпшілік болдырмау.